Ақтөбе облысындағы Алға ауданының Бесқоспа ауылына табиғи газ жетті. Алақандай ауылда 70 түтін бар. Тұрғындардың бәрі дерлік малмен жан бағып отыр. Ауылдың болашағы болған соң газдандыру жағы да оң шешілді. Енді орталықтандырылған су жүйесін жүргізуге қажетті құжаттар дайын тұр. Ауылдың аужайын елдің қуанышын бөлісіп айтқан тілшіміз айтсын. Осы ауылдың байырғы тұрғыны Шолпан апай көгілдір отынның келгеніне қуанып жүр. Үй шаруасы біраз жеңілдеп қалды дейді. Жұмыстан келгенде от жағам демейді. Әрі қыста отын дайындап әбігерге түспейтін болды. Бүгінгі қуанышты ауылдастарымен бірге бөліспек. Ауылымызға газ келіп қуанып жатырмыз. Бұрын газ боламен жағатынбыз. Жұмысымыз жеңілдеді, әдеуір жеңілдеді әрине. Үйіміз жылы, газымыз әрқашан да бар. Көгілдір отын 30 үйге кіріп тұр, қалғандары құжаттарын дайындауда. Бесқоспа ауылы агломерация бағдарламасына енген, себебі облыс орталығына жақын орналасқан. Болашақта үйлердің санын бірнеше есеге көбейту жоспарда. 60 оқушыға арналған мектеп салынып жатыр. Келесі жылы таза ауыз су жүйесі тартылады. Ар жағындағы қалған үйлерге жаңағы қажетті бөлшектер, жаңағы құбыр бәрін әкеліп дайындап, әрмен қарай осы жұмыс жалғасып, 100% бәрін қосуға әйтеуір атсасып, соны істегіміз келіп тұр. Алғауданы қазір 76%-ға көгілдір отынмен қамтылған. Жыл аяғына дейін Маржанбұлақ және Қайынсай ауылдарына газ кіреді. 2015-2016 жылдары барлығы 18 елді мекеннің халқы көгілдір отынға қол жеткізеді. Сондай ақ осы айдың соңында Әйтеке би ауданының Қарабұтақ ауылына да газ кіреді. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуіт, Ақтөбе облысынан.